Сәлем, сәлем менің YouTube каналымның көрермендері. Бүгін мен сіздерге денсаулыққа өте пайдалы паста дайындап көрсететін боламын. Бұл пастаны күнделікті қолданатын болсаңыздар, сіздер ағзадағы холестериннің мөлшерін төмендететін болады және А, Б, С, Д, Е бүкіл қандай витамин бар, сол витаминнің барлығы осы пастаның құрамында болады. Және 100 түрлі ауруға шипа болатын осы пастаны қолдансаңыз, денсаулығыңыз жақсарып, гемоглобиніңіз көтеріліп, иммунитетіңіз 100%-ға көтерілетін болады. Бұл пастаны күніне 3 мезгіл, азанда, түсте, кешке бір шай қасықтан қолдануға болады. Кішкентай 2 жастағы балдардан үлкен кісілерге дейін қолдануға болады. Олай болса, пастамызды дайындап көрсетейін. Бұл жерде осындай құрманы алып, тәшегін алып тастаймыз. Одан кейін миндаль, кешью, арахис, үлкен курага өрік және осындай асқабақтың дәнін алып, миксермен ұнтақтаймыз. Және достар, осындай 6 түрлі дән қостым мен, әрқайсысы 100 граммнан, және осындай жарты лимон қосып жібереміз. Олай болса, миксерімізге салып, жақсылап араластырамыз. Достар, менің YouTube каналым ұнаса, міндетті түрде подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және видеоның астында поделиться батырмасын басу арқылы жақындарыңызға таратсаңыздар болады. Мінекей, пастамыз дайын болды. Мен қатты үгіткен жоқпын. Арасында осындай үлкен-үлкен қалдырдым кейбір дәндерін. Және осындай 2 ас қасық мед қосып жібердім. Өте дәмді, өзіңіз де балаларыңыз да сүйсініп жейтіндей өте күшті дәмді болып шығады.